Белсенді Дулат Ағаділді жерлеген күні Ақпанның 27-сі кешке қарай әлеуметтік желіде видео жарияланды. Видеода марқұмның мәйітін бірнеше адам аударып тексеріп жатыр. Кадр сыртында сөйлеп тұрған адамдар Дулат Ағаділдің денесі көгергенін айтады. Әрі таяқ жеген болу мүмкін деп болжайды. Видеоның жариялануына наразы болған марқұмның туыстары прокуратураға барып арыз жазды. Біз прокуратураға бардық, мен уже заявление жаздым. Ол үшін жауап береді. Мен оны жауапсыз қалдырмаймын. Өйткені оның әлі кәмелетке жасқа толмаған бір-біте бала, екі баласы бар. Олар даже білмейді әкесінің жоқ екенін. Оларға ертең ананы видеодан көрсе не болады? Белсенділер марқұмның мәйітін видеоға туыстарының рұқсатымен түсіргендерін айтады. Олар билік айтқан жүрек талмасы туралы мәлімдемеге сенбегендіктен осындай әрекетке бардық дейді. Если там кто-то хочет кого-то винить, егер біреуді айыптағысы келсе, мені кінәласын. Бұл видеоны таратуға мен бұйырдым. Бірнеше адамға өзім де жібердім. Билік сараптама жасаған кезде адвокатты әрең жібергенін ескеріп, видео түсірдік және өзге заңгерлерге көрсеткіміз келді. Видео тараған соң Нұр-Сұлтан қаласы прокуратурасы мен сараптамаға қатысқан адамдар брифинг өткізді. Олар марқұмның денесіндегі көгерген дақтың соққы емес, қайтыс болған адамда пайда болатын биологиялық құбылыс екенін айтты. Прокурор елді анықталмаған ақпарат таратпауға шақырды. Сейчас нам необходимо дождаться официальных выводов экспертного исследования. Мы призываем граждан воздержаться от поспешных выводов и не распространять недостоверную информацию. Так делать не следует. У людей горе. Белсенінің туыстары азаттыққа Дулатты үйінен күштеп алып кеткен полиция өкілдері туралы да пікір айтты. Анасы полицейлердің үстінен шағым түсіргенін жеткізді. Үйде жатқан адамды түнгі сағат 4-те мынау қарақшылар неге келіп алып кетеді? Оны зорлықпен анау 16 жасар баласының курткасын жыртып, ол халық жауы емес қой, сырттан келген емес қой. Енді анау баласының курткасын жыртып, заңсыз есікке кіріп, түн ортасында ұйқыдан жұлып алатын кімнің қандай несі бар? Мен сол қанды ол қарақшыларға наразымын өзім. Естеріңізге саламыз, билікті сынап қарсылық жиындарына қатысып жүрген белсендіні полиция Ақпанның 24-гіні кешке үйінен алып кеткен. Ертеңінде таңертең Дулат Ағаділ абақтыда қаза тапты. Алдын ала ақпарат бойынша оның жүрек талмасы ұстап қалған, бірақ белсендінің жақтастары ресми мәліметке сенбейді. Марқұм Ақпанның 27-сі күні Ақмола облысы Талапкер ауылында жерленді. Сания Тойкен, Ержан Әмірханов, Азат Ньюс.